Барша қазақстандықтар тезірек көрсін доллар жайлы. Сәлеметсіз бе, қымбат көрермен! Арнамызға қош келдіңіз! Әлемде және Қазақстанда болып жатырған соңғы жаңалықтарды алғашқы қатарынан білгіңіз келсе, арнамызға жазылыңыз, лайк басуды ұмытпаңыз. Закон KZ 17 қазан 2025 жылға Астана, Алматы және Шымкенттегі айырбастау пункттеріндегі доллар, евро, рубльдің орташа сауда курстарын ұсынды. Республика ұлттық банкінің ресми мәліметі бойынша, доллардың бағамы 539,56 теңге, евро 627,35 теңге, рубль 6,84 теңге. Астана: доллар сатып алу 536,6 теңге, сату 542,6 теңге. Евро сатып алу 624,5 теңге, сату 632,6 теңге. Рубль сатып алу 6,734 теңге, сату 6,90 теңге. Алматы: доллар сатып алу 538,8 теңге, сату 540,7 теңге. Евро сатып алу 626 теңге, сату 630 теңге. Рубль сатып алу 6,69 теңге, сату 6,81 теңге. Шымкент: доллар сатып алу 538,2 теңге, сату 540,3 теңге. Евро сатып алу 624,7 теңге, сату 629,4 теңге. Рубль сатып алу 6,71 теңге, сату 6,79 теңге. Видеомыз кеңінен таралу үшін лайк басыңыз, жақындарыңызға таратуды ұмытпаңыз.